Алматыда баласын түнекке қамағысы келетіндер көбейді. Олар тіпті әлеуметтік желіде арнайы топ құрып, өзге ата-аналарда балаларын үйде оқытуға шақыруда. Қоғамда тың көзқарас қалыптастырғысы келетіндер саны осы күні 300-ге жеткен. Балаларының ел қатарлы мектепте білім алуларына үзілді кесілі қарсы ата-ананың бірі Арман Баракаев. 40 жастағы азамат өзінің 13-11-ге келген перзенттеріне мектепте тек бірінші сыныпты ғана оқытыпты. Қазір жеткіншектер үйден шықпай қашықтықтан оқыту арқылы Ресейдің Санкт-Петербург қаласының бір мектебінен білім алуда. Имтиханды ғаламтор арқылы тапсырып, тиісті бағаларын алады екен. Үйдің отағасы бұл әрекетін былай түсіндіреді. Я считаю, что должен быть. Мен әрбір ата-ананың өз баласын қалай тәрбиелеуге және қалай оқытуға таңдау құқығы болу керек деп есептеймін. Жалпы қоғамда ештеңеге шектеу болмау керек. Біз таңдау жасауға құқылымыз. Мен балаларымның мектепте өздеріне қызық емес, әрі аса қажеттілік жоқ пәндермен уақыт жоғалтып, бас қатырғанын қаламаймын. Оның есесіне олар уақытын тиімді жұмсап, өзіне пайдалы пәндерді терең үңіліп оқса деймін. Арман сынды ата-аналардың мұндай әрекетін психологтар да құптап отыр. Мамандар баланы үйден оқытуда, оның мінезіне қарай жақсы тіл табысталатын мұғалім таңдауға мүмкіндік болатынын айтады. Әрі баланың психикалық қабілетіне қарай жасалған жеке кестемен оқу тиімді дейді. Сейчас рождается. Қазіргі кезде миының тек оң жақ бөлігі жақсы дамыған балалар көп туылуда. Яғни олар ән, би, сурет сынды шығармашылық сабақтарды жақсы қабылдайды. Ал есеп-қисапты жете түсініңкіремейді. Сондықтан осы тұрғыда балаларға үйден оқығанның да пайдасы бар. Десе де заңгерлер баласын мектепке жібермеген ата-ананың қылығын құптамайды. Айтуларынша, бұл баланың құқығын таптау болып есептеледі. Бұдан бөлек үйде оқитын балалардың білім алуына еш кедергі болмауы, әрі санитарлық жағынан бар жағдайы жасалған болуы керек. Қашықтықтан оқыту мектеп оқушыларына арналмаған. Яғни кез келген ата-ана баласының үлгерімі жайлы табелді көрсетіп, құжат жинап, міне, мен баламды қашықтықтан оқытамын деп арыз тастай алмайды. Бұл заңға қайшы. Үйден білім алуға тек мүмкіндік шектеулі балалар ғана құқылы. Айта кетсек, Алматыда 77306 мүмкіндігі шектеулі бала бар. Ол балалардың жартысы арнайы интернаттан білім алса, 295000 үйде жатып оқиды екен. Қазіргі уақытта Алматыда 77306 мүмкіндігі шектеулі бала бар. Олардың шамамен 33000 мүгедек бала. Бұл балалар жалпы білім беретін мектептен, сондай-ақ арнайы интернаттан да оқытылады. Кез келген бала замандастарысынды мектептен білім алғысы келеді. Әсіресе үйде жатып білім алуға мәжбүрлі болған мүмкіндігі шектеулі балалар мектеп қабырғасында қатарластарымен бірге оқуды арман етеді. Ал бүлдіршіндердің мектептен үзген ата-аналарға құзырлы орган қандай шара қолданары әлі белгісіз. Айдан Амиранбайқызы, Талап Сағымбаев, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.